Елімізде цифрлы Қазақстан бағдарламасы қанатын кенге жайды. Соның бір дәлелі Орал қаласында да тарихи ғимараттардың қабырғасына QR-код орнатылып, тұрғындар үшін қажетті ақпаратты сайт арқылы алуға мүмкіндік туды. Жаңашылдық жайлы келесі сюжетте. Тарихы терең Орал қаласында 18-19 ғасырларда салынған сәулет ескерткіштері жетіп артылады. Сәулетті де сұлу келбеті шаһарға сән берген осы ғимараттардың тарихы кім-кімді де бейжай қалдырмасы анық. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында енді көне нысандар туралы ақпарат алуға мүмкіндік туды. QR-код арқылы мобильдік телефоннан қажетті мәліметті алуға болады. Мұндай кодтар әр ғимараттың қабырғасына орнатылған. Работа проводится для популяризации. Бұл жоба бойынша Орал қаласындағы ұзын саны 28 ғимараттың 17-сінде жүзеге асқан. Демек, тарихи ғимараттарға QR-кодтар қойылды. Мақсат, тарихи ғимараттар мен мұраларды сақтап, насихаттау болатын. Кез келген адам қалта телефонымен batsmura.kz сайт арқылы қалаған мәліметін ала алады. Облыстық тарихи өлкетану музейі осындай электронды кодты орнатқандардың бірі. Бұл жоба арқылы ішкі туризм дамуы түспек. Өйткені қала тұрғындары мен қонақтары ешкімнің көбеңінсіз-ақ тарихи нысан туралы керекті мағлұматтарға қанығады. QR-кодтар тек қана тарихи ғимараттарға қана қойылып жатқан жоқ. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облыстық тарихи өлкетану музейінде кіретін болсаңыз, сол музейге келетін болсаңыз, экспозицияда тұрған барлық жәдігерлердің тарихы туралы сіз мағлұматтар аласыз. Осы жөнінде біздер қазіргі таңда жұмыстану үстіндеміз, көптеген жоспарлар қойылып отыр. Сонымен қатар біздің осы Батыс Қазақстан облыстық тарихи өлкетану музейінде 2018 жылдың сәуір айынан бастап маркетинг технологиялар және цифрландыру бөлімі ашылған болатын. Осы бөлімде қазіргі таңда интерактивті музей жобасы қолға алынып отыр. Облыстық музейде цифрландыру мен маркетингтік технологиялар бойынша бөлім ашылып, заман ағымына сай жұмыстарын бастап та кетті. Алғашқы нәтижелер де жоқ емес. Көптеген экспонаттарды цифрландыру жүйесіне ауыстыру арқылы қала тұрғындарына, қала қонақтарына біздің музейдегі сақталған құнды жәдігерлер туралы, тарихы туралы мәліметтер беруге болады. Интерактивті жоба, музей жобасы аясында біздер 3D форматтағы кітап шығаруды жоспарлап, және соны шығарып жатырмыз. Сол кітапта көптеген мағлұматтар, жәдігерлер туралы мағлұматтар жаңағы 3D анимация түрінде беріледі. Алдағы уақытта осы жұмыстар жандана түседі. Орал қаласы бойынша тарихи ғимараттарға QR-кодтар орнатып, жаңғырту және аудиогидтер жасақтау ойда.